Кезінде осы біз мына қамшымен тазарту туралы баста аталардан осындай бір үкім келді. Сонан біз енді үйрен мен құлардан бастадым да, бірінші кемпірлерді қамшылап бастадық. Бұл кезде қамшылар кәдімгі кез келген қамшыны аламыз да, сонымен тасырлатып мал сабағындай сабайтындығымыз. Оның арты сынақта болды. Мына неде Қостанай жақта ма біреу өзінен өзі асылып өлді дейді. Айналып келгенде ол енді жындың жетегінде кетіп қалды ғой. Сосын тасбиқпен тазарту деген болды. Сөйтіп жүріп 7-8 жыл сосын мына көп жағдайда мына қамшыны ана кейбіреулердің мына бой өрісін қуатты кәдімгі түстегендей шашып жіберетін тұғын. Қамшы шашылып қалады, қайта қайта қамшы жаңағы алып жүретін тұғын іздеп. Сөйтіп жүріп бір күні маған аянмен ескертті, қамшы өресің деп. Таңертең тұрдым да әжейінден алдым, бір қамшы шашылған өріп көрсем дереу өріп алдым да, сосын 9 түрлі қамшының несін көрсетті. 9 түрлі қамшы болады деп. Бірақ енді мына жерде 3 түрлі бар. Мына бұнысы мына балдарды аластауға бала қамшы, мына бес өрім дейді да, бес немен атты. Осындай бала қамшы бұл жас балдардың емес. Сосын мына жеңіл мына шашақты бұдан да көп те болады. Мына жеті өрім болады. Бес өрім, жеті өрім негізі әйел қамшы. Жетінші өрім мына шашақты кетіп отырады да. Осылай әйелдерді қамшылауға. Сосын енді мына еркектерге дейміз, бұдан енді қазір мынау қысқа орташа түрін ғана пайдаланып жүрмін. Бұның ортасынан шығады осындай мына тағы осыны тарқата біледі. Жуан 9 өрім болады, 12 өрім болады, ұзын 1,5 метрге дейін болады. Осындай қамшылар бар. Қазір енді біз мынау үйдің несін жаңдаған осындай ғана қамшы. Бұны енді мен өзім өрім. Сосын енді кейіннен байқағаным, мына қазір терінің өзі таңдап ана қамшыны әдеп көрген кезде саусақтың бәрінен ойылып қалады. Неге десе сөйтсе, ана зікірі айтып отырып өрі керек екен, ана адам қолы терісі мына теріге сіңіп қалады керек екен. Сонда енді қазір бұрынғыдай емес, қазір мына қамшылармен біз аластау оңай да, өзін өзі сөйлеп тұрған сияқты болады да, жеңіл. Сосын енді ол қамшыны меңгеру ішінде енді бұл қамшыны меңгеру, қамшы кез келген адам ұстау қазір бар. Енді кез келген мен болдым қамшы жаңағы бақсылық қасиеттерді мен қамшылай беремін. Жоқ, ол болмайды. Ол бірінші бой өрісі толық, мына жеті өрісі түгендеу керек. Бес уақыт намаз болу керек, бой өрісі қалың болу керек. Себебі неге? Бұл қамшымен аластау жалпы мына цигун дейді, мына Тибетте бүкіл мына Европа халықтары қазір зерттеп жатыр, адамның жеті күн ашу. Соны мысалы 6 ай, ең кемі 6 ай, 1 жыл ашып сол адам өзін өзін емдеуге сондай жетеді дейді да. Ал бірақ қазір біз 6 ай емес, бас аяғы бір 15 күн кезінде адам жеті өрісін қалыпқа келтіруге болады. Оның енді дүре дейді, қылыш дейді. Сосын қандай біз осы қамшы арқылы міне эпилепсия болсын, мына жын ауруларының барынан өздерін өздерін емдеуге біз осындай дәрежеге жеттік. Қанды кеше ғана осы мысалы болды, мына бауыр кетіп бара жатыр, бауыр неғылған, өт тастардан оқыған, осы жерден қамшы алып кетті, тасы да түсті десті. Бірақ ол енді адам, енді ол барлық адамдар келе бермейді оған өзінің мына ішкі әл қуатын жоғалтпағандар болу керек та. Ал енді өте әл қуатын жоғалтып оны қарсыласатын болды, ондай кезде бізде шамалы тазартамыз да дәрігерге жібереміз. Яғни ота жасау керек, басқа деген я басқа дәрі дәрмекпен. Сондықтан бұл енді қамшыны енді қамшыны ұстап бұл не болсын міндетті түрде бұл жерде аққудың рөлі үлкен міндеті. Аққу міндетті түрде ол мына Құранмен жеті немен жалғану керек, үнмен жалғану керек, сырқат белгісі. Егер де сырқат белгісінен кішкентай қате жібердің бе, онда сенің бүкіл қамшы алған нәрсең ол кері болады, сынақ болып кетеді да. Қазіргі осы жағдайда сынақтың бәрі туындауы мына сырқат белгі. Бірінші мына бақсының тазалығы, қамшылайтын адамның тазалығына қарын өсіп кеткен, өз денесінде сасық іс болса, өз өзінде мына бес уақыт намаз болмайтын болса, өрісі қалың болмайтын болса, ана жұрттың өрісіндегі нені алмайды. Ол қана қаралықты мысалы бойында өрісті қамшынағыны өзіңе аласың, сол сасық ісін, соны тазаруың керек. Сосын және тағы айтып ол қамшы 30-40 адам бір қамшылау кезінде болды, осылардың бәрі өтірік. Мына бірінші қамшылағаннан 3 адамнан артық болмау керек, тазарып отыру керек. Менің өзімде мынау анда санда осы не бір 10-15-20 адамнан кейін білемін, ана ауырлап қаласың да, өрісің ауырлайды, сосын тоқтатамыз, демалыс біраз уақыт береміз, егер де мүмкін болса суда да өтіп келеміз, зираттап келеміз, тап сосын қайттан бастаймыз. Міне бұл ана өріс арылмасу. Мысалы мен өзім жинаған алтын күмісімді сол емделушіге беремін, оның да тұрған бойындағы ана қара қоттарды өзім аламын, жағамын,
Осындай бір-бірімен яғни малыңменен Алла жолында соғысу дейді, яғни қуат беру. Сонда енді мүмкін енді осындай оны өмір бойы саған қапшылатып қоймайды, сен мүмкін әр адамның өзінің белгілі бір беретін қуат жүйесі бар. Яғни әр уақытқа байланысты ғой. Кез келген адамның мысалы мен ешкімге өзімнен қуат тауып бере алмаймын. Қуатты Алла береді. Сондықтан әр адамның мысалы өзіне енілмей тұрған әруағы болады. Ол енілмейді, ол қуат егер оған енетін болса, ол адам оған шыдамайды, өліп кетуі мүмкін, аяғы үлкен бір жағдайға ұшырауы мүмкін. Сондықтан не, біздер арқылы өтті, тағдырға жалғану деген сол. Біз қазір оны әл-фараби атамыз айтқан оптика деген. Әр адам тазарушы, мына емші адам ол оптика болу керек. Қазір бұл сабырсар неге жинап алып, сен пәлен сен жазылып кетті, сен бүйтпен осылардың жындармен байланысты. Ол тікелей қуат беру керек. Өзің бойыңда қуатыңды оған беруің керек. Я сосын ондағы қарар соны Құранда айтқан ондай қасиет ерекше сабырларға беріледі. Екі олар жамандықты жақсылықпен кетіреді. Екі арада тұрған нәрселер өзің досыңдай болып кетеді дейді. Яғни мен ана жұрттың еріп жүрген ауруы тазарған кезде кейін барады да ол маған әскер күзетші болады. Яғни Алла жаққа қарай мен оны өткіземін. Мінекей Дәуіттің 30 баласы болыпты деген барының құпиясы сонда. Ол ондай не емес, ол метафизикалық тұрғыда айтылған әңгіме. Енді қазір енді ол қамшыны қалай неғылатынын көрсетуге болады енді. Бірінші міне Құранға келгенде міне қазір енді Талғат келді, Талғаттамасы. Талғат осы ата жолында 5-6 жыл қызмет жасаған, сұңқар болған, бата берді деп ақырында кейіннен ешқандай бір енді бір нығметке Алланың жай айтқан Алланың өзіне ешқандай бір хабар болмаған, ешқандай бір жағдайда дұрысталмаған, сосын ой құрсын ата жолды тастап кеткен жігіттің бірі, енді тастап кеткенде енді өзімен өзім жүрейін деп осында келді. Осы кейіннен келіп осы түсіріп қазір енді осы сұңқарлықты қайтадан меңгеруге Құранға жалғанып өтіп жатыр. Бірінші болсын осы қамшының тазару, яғни тағдырдан ажыратпаған. Бірінші айтып мен өмірі түс көрген жоқпын деген тұғын. Сол бірінші үш күн қамшы алғаннан кейін ақ түс көре бастады. Міне қазір Құранға келгенде бірінші кәлимадан бастаймын. Лә иләһа илләһ мұхаммәд расул кәлима айтылады. Білісі деген білмейсің, күнәға қателіктеріңді Алла тағала кешір деп жаңағы тәубеге керек. Сонан кейін дертіме шипа иманыма ғилатыма қуат бер деп. Міне қазір кәлима тұрып сосын әр адамды сосын біз шырақтан алыстаймыз. Яғни мына осы шырақ туралы да біраз әңгіме болды. Бұл шырақ деген не, бұл деген дұрыс емес деп, яғни адам бойындағы иістер болады еріп жүрген. Сол иістерді бірінші ажыратып, бірінші осы шырақтан басталады. Шырақпен мына табанынан бастап бой өрісін бүйтіп аластап шығамыз дейді. Аластап жатқан кезде іштен зікір айтып жатады. Бір сүре оқылып жатады. Ықылас, фас, фалах деп. Ну, кейдегі адамдар мына ауызды қарасам, қап қара түтіндер шығады мен. Бойында бір көрістер не қылатын болса, қап қара болып бөлініп қой. Мінекі аластап болды, қайтадан кейін. Енді осыдан кейін бұның қамшылаушы адамның өзі тілек дейді. Яғни екі адам тілегінен тұрады да, өзі Алла тағалдан тілек дейді. Дертіме шипа, иманыма, ғилатыма қуат бер деп тұрған. Мен де Алла тағалдан сұраймын. Атын, әкесінің атын сұрап, Алла тағала осы Нысанбай Талғатқа емші басын сала көр деп Аллатан жалбарып тілек тілеп бәрі кәлимадан бастап бет сипап сосын бірінші мына қамшының екі түрі бар. Түсінікті, жеті дүре, тоғыз қылыш немесе тоғыз дүре, тоғыз дүре. Мынау бірінші дүре түрегеліп тұрып ол ана сыртқа бой өрісті аластау дейтін керек. Кәлима айтып алады сосын сүре оқылады. Әркім бір күні фалақ болуы мүмкін ықылатын іштен сүре оқылады, жер рет сүре оқылады. Сол жер рет сүре оқығаннан сосын мына бүкіл денені жері дегені енді қарап отырсаңыз қамшыны адам өзі мына бүйтіп деп жатқанда мына өзіне осы кейбіреулердің өрістері өте қалың болады да ана қамшын лақтырып жібереді да сонда қамшын ұшымен жұмыс істейді да мына барлық жерін бүйтіп аластап шығады. Алдан осыда міне жеті рет қамшы рет түсіп осы аластап түсіп қалада еркін демалып тұру керек. Таван неге? Міне бұл дүре осында мен сонда бұны өрістегі тырғаны құрт нешелер жалыптан өрістерін бәрі түседі. Сосын бір несі кейде біз ана кездесуін мына жерде қазір пластыр ана
дұрыс материал бір не тұрса, қарасам біраз уақыттан кейін мына жерде әйелдің шаштары пайда болады. Мына адамнан түскен нәрсе бейне. Жалпы кезде адамнан түскен құрттар шаңда кезде бейнеленбейді екен. А не бат бірден оралып қалады да кезге айналып кетеді, жүнге айналып кетеді. Яғни кез болған дұрыс па? Кез ана не кез тұру керек. Сосын енді мына екінші десем ол қылыш дейді. Мына отырып қойдым. Қылышты ол мен енді мына көбісі бар мына аяғы мысалы менің аяғымда перде алынған аяқта мөр бар маған аяқты жалғануға болмайды. Аяқта тұрып бүйтіп неме жасайды да ондай. Аяқтың үстінде тұрады да сосын бой өрісін бәрін қолына немады да сосын қамыстайды. Бірақ менде тәсіл бұл мысалы еркектің оң жағынан әйелдің сол жағынан ана өріске кіріп алады да бір зікір оқылады. Мысалы аятын. Бисмиллахирахманирахим рабилалам деп бастаймыз да сосын Аллаху ла иляха илляллах хуаль хайюль деп мен жеті рет оқып шығамын да сосын тұрып қамшылаймын айнала дейді. Айнала қамшылап шығамын. Міне бұл қылыш дейді. Енді бұл кәні біз сөйтіп жеңіл тұрумен ғана жеңіл тұрмау керек па? Ал егер олар зікірмен мына қамшымен адам қолы өте ауыр болады. Кейбіреулер шыдамай кетеді. Осы қарап отырсаң бір қарапайым ғана түрі осыдан қарасам енді бір үш төрт қамшыды алғаннан кейін өзінен сұрасаң қалай жағдайың десең қандай бойым жеңілдеді аян түскіре бастадым дейді сосын ана іштегі бүкіл мына ағзалар адамда өзі 41 періште бар яғни 41 жиілікте біз жұмыс істейміз сол 41 жиілік өзі бөлек бөлек жұмыс істеп кетеді ғой мына бой өріс чакра ашылған кезде бүкіл мына бәрі миға хабар бере бастайды адамның миы бүкіл мына сенің табанынан бастап хабарлай бастайды яғни денеңе жан ене бастайды ол кезде ауру да болады сондықтан іштегі ауруменен адам өзінде дәрі пайда болады күресе бастайды да мысалы асқазан ауырыватын болса асқазандағы жара кете бастайды бұл адам өзін өзі мына чакрасын арқылы өндіреді бірақ енді оның бір қағидасы емделетін адам міндетті түрде киім толық болу керек сосын дәрет міндетті түрде болу керек егер де ол енді намаз оқып жүргендер болса олар тез емделеді екен қазір мысалы адамға байланысты адамға мысалы имамдар келіп не қылатын болса қазір бірден тез енді қара қазір сол осы талғаттар бұрынғы жүрген жерінде ешқандай біз енді бата алып беріп жүрдік бірақ ешқандай аян көрген жоқ дегендер қазір көп деректерді осы талғат алып беріп отыр да міне зікірге қатысады жан халқы кіреді пайғамбарлармен сүлеймен пайғамбардан да батасын алды тағы да мұса пайғамбардан аса таяғын алды әр уақытта кейде өзі кірмей қалған кезде қиналып жүреді неге кірмедім деп мен күнде болып кіре беру де мүмкін емес өйткені әртүрлі сөз сөйлейміз әртүрлі не қыламыз ана өрісіміз кірлеп қалатын осы қазір осы жерде зікірде мінекей талғат көп мынау осы ақпаратқа осы қазақ халқына келіп жатқан ақпаратқа көмек беріп жатыр өткенде жаңа мен айтып кеткен бірінші нені көрдім есепті көрдім содан кейін осы талғат көріп жүрмін оның ағасы да келіп қаншама ақпаратты көрдім айналып келгенде қарапайым өзіміз қазақта тұр да осының бәрі міне қазір сопылық ақиқатқа кіріп жүрген осы жігіттер ал егерде нақшбандименен мына осы нелермен салыстыратын болсақ имамдармен бұлардың білімі нөлге теңдеуге де болады да өйтіп бұлар қопарып бұлар білімсіз уақыт жоқ жұмыс істейді өздерінің бала шағасын несін асырау керек ал діндік жандық қылымнан әлдеқайда мына тарихатшылардың әрін жоғалтып мінекей қамшылаған қалай екен енді сұрап көреді вот это тұрайық қамшылаған енді мынау былай деп енді сөзбен айтып жеткізу қиындау енді ол адам әр адам баласы өзі қамшымен алып басынан өтіп басынан жаңағы менде болды да біраз жыл осы ата жолында жүріп біраз қызмет қылып халыққа шамамыз жеткенше құраннан оқығанымыз бар мынау кітаптардан оқығанымыз бар сол шамамыз келгенше уағыздарымызды айтып халыққа қандай қылып мүмкіндігінше жақсы жүріңдер енді шариғат бойынша былай былай деп көп нәрселерді оқығаныңды айтасың естігеніңді айтасың сөйтіп айтып жүрдік бірақ біраз жыл жүргеннен кейін мен бір бес жылдан шама сол бес жылдан өте бастаған уақыттарымда сол позвоночник гіржа дейді ғой мынау омыртқалық белден бастап омыртқа жүйесіндегі ауытқулар пайда болып одан мен ананда барамын мында барамын медицинаға барамын қытайдың халық емшісі қытайдан оқып келген кісілерге барамын әр жерден ем алдым осы жерде мына астанада жұмыс істеп жүрмін бе жұмыстан жаралмаған соң енді төсекте таң қалғандай жағдайда болды жағдайым содан кейін енді оңтүстікке өзімнің еліме барып шымкентке оңтүстікке барып сол оңтүстікте жаңағы қанша бір өзбекстанның врачтары осы өзіміздің оңтүстік облысының жаңағы врачтарына емделіп ине алдым игілік терапия әртүрлі емдік дәрістердің түрлерін алдым
Bırak şimdi odan şimdi rast şuna göre oldu. Olar şimdi oğuk kankisler koy. Bırak şimdi ol Allah kalamasa, neyse Allah tağala kaj yerden kalasam, sol yerden yemin bolat er bir pendeke degen ekim, solay demekşi, ol şimdi Kur'an'da keltirilgen dey. Ol şimdi kanşı yerge ne alganda, sonan köp boladı şimdi bir. Yem boladı, misalga bir yem alıp, bir Özbekistan kuraştarını aldım, sosun sınıqçılardan yem aldım, жаңағы оқитын кісілерден ем алдым. Одан қанша жерде ем алып көріп, бірақ бір ай, екі ай, әрекетсе үш ай, үш айдан кейін белгілді оның нәтижесі. Қайттан жұмысқа жарамай қалам. Содан қайтып ауылға барасың, оны үйге барған екен, әке-шешең тағы да ол, әке-шешең ойнайды ғой, сенің жағдайың мынандай болып жатқанда. Сосын отбасынан да көп сынақтар келе бастады. Бірақ жеріңіз. Содан кейін енді бұрын кезінде осы Сағдат деген жолдасым болған, марқұм жол апатынан қайтысып, ол жігітті осы Атау жолында жүрген, 2 жылдай жүріп өткен жолдасым еді, сол кісінің жолдасы, сол кісінің жолдасының әпкесі Айнұр деген кісі осы хабарласып, осындай сенің жаңа пазынан үшін кіре жатып, омыртқалық ауытқулы ненің емі бар деп. Одан мен ол мойнысына қоймай өзі, адам өзі соны мойнысына қоймай, біраз уақыт жүрдім енді, жұмыста жүріп, болғаннан кейін уже тағы да бола бастады, тағы қайталай бастады мені ауырып. Қанша адамдар айтатын, мысалы ауылға барғанда да, осы қалаға келгенде де, ауылды жер, қалалы жер, әркім енді адам болғаннан кейін әркім алла тағала айтпақша, құрандағыдай әркімге ауру берсе, соның дертін берсе, сол дерттің шипасы әр жақтан дейді. Оны аллаға ғана аян, оны білмейсің ғой енді. Содан әркім өзінің жазылып кеткені жөнінде мағлұматтар береді. Мен мынадан жазылдым, мен арыстан жазылдым, мен Өзбекстанның врачынан жазылдым, мен мынандай врачтардан жазылдым дейді. Әркім өзінің несін айтады, бірақ енді ол ананы көрінен біраз жерлерге емделдім менде. Содан кейін енді осын жаңа Айнұр жаңа апкеміз айтқаннан кейін осындай бір көре салайшы, мүмкін одан ем болар деп. Сондай не мағлұматтар берген екен, сосын мен де келдім. Осы Тоқберген Байтасов деген кісінің келіп, бірінші мен көрейші. Ол шыны керек қой, адам бірінші келгенде, әрбір жерге келгенде бірінші сенімменен, нанымен емес, күмәнмен келеді ғой. Көре салайын деген сияқты жаңа оймен. Сөйтіп көре салайын деген оймен мен де келіп ем алып, бірінші ем алдым 10 күн 15 күн, жаңа бір жетілік қамшы мен бір жетілік түресін алып, одан кейін ауыра бастады, қайта одан сайын ауыра бастады. Жаңа бұрынғы нелер сөйтсе ғана қозғайды екен ғой дем түскен кезде. Содан ол кісіге айтамын, мен аға мен қоя саламын ау деймін. Неге дейді? Мен осындай менің ауырым қайта күшейін деді ғой деп. Сонымен ол кісі түсіндіріп айтып жатыр, осылай ауру жеңіл шыққан ауру қайта айналып келеді. Ал сенің бұрыннан атауыңнан қалған қарғыс қаралығың бар, солардың бірі қосылып қаралық күш дейді ғой анау. Орыстар чернота дейді ма дейді анау. Қаралық күш болып бейімделіп адамға бойына күшейіп, содан кейін өзі сондай ауру әр жерден ұстайды екен ғой. Карма ма? Иә, әулембелердің қыспағы дейді жаңағы. Өз әулетіңнің кезінде ол қыспақ дегенде мына ата бабаларыңның бұрынғы өткен, мысалы жеті бабаға шейін, одан кейін өткен бабаларымның кезінде мысалы қанша құндылық нені ұсталған уақыттар болған кезінде, шариғат жолын ұстанып, Құран ұсталып, бірақ соны беректе келе ортамыз үзіліп қалғанда, мынау союздың несі деген басқа деген, енді ол енді солай шығар, енді алла тағала солай, алла қаламаса болмайды ғой, сондай жағдай болды. Содан әке шешеміз тыйылып қалған ортадан, кезінде нағашы аталарым да, өзімнің аталарым да кезінде дін жағына қатты шариғат ұстанған кісілер, бірақ келін беректе уақыт өте келе соның бәрін ары жақ болғанда арамыз ішкілік болды. Жаңағы мына стақандас болмаса арада шаруа бітпейтін. Енді орыстармен бекенде қолтық қоян қолтық араласып, осы мынау керемет үйренетін жерлер де бар ғой бәрі ұлттың. Бірақ негізінде сол жаңа ішкілік жағына кетіп, мынау дін жоқ деп кезінде уақыттар, сондай уақыттар болған кезеңдер, сөйтіп бәрі тек мынау ішкілікке бөтелкеші жолдас дейді ғой қарапайым айтқан кезде тілмен. Сондай болып заман, сондай заманға ағымдар кетті ғой. Сол уақыттарда бұрынғы өткен ата бабаларымыздың бұл күнде қарасаң аллаға жаққан сүйікті құлдар деп айтпай ақ қояйын енді, бірақ аллаға жаққан істері болған шығар. Сол кісілердің істерін, жолдарын қудалап, сол шариғаттың жолын, алланың жолын ұстанбаған соң таза жүрмегеннен кейін жалғыз мен емес, бүкіл қазаққа келіп жатқан нәубеттердің бірі ма деймін бұл. Кәзінде өйткені мынау омыртқалық ауытқу, әрбір екі қазақтың бірі осындай, әйел зат болсын, еркек зат болсын. Жаңағы оны енді әр адам өзі басынан түскенде былай түсіндіріп айтады, бірақ менің өзім басымнан өткен Айболат аға осындай жағдаймен келіп себеп болып, менде осы қазір аллаға шүкір осы бір жылдай болды ғой, ешқандай бұрынғы аурулардың бәрі кетті, аллаға шүкір. Соның қазір жақсымын, аллаға шүкір. Жақсы. Енді тағы бір не бар, енді осы халық білсін, қазір
Bunun ağasında da özünde de ұрпақ жоқ. Yani el ömürge bala gen jok. Allah tağan öde berip otur. Erinut sen de baldarın bolat kan dep. Yine men özüm burunğu tajribemde öttü ğo, burunğan Almatta jürgende 4 jıl jürdi, kanşıma bala jatır de, bala jatır, bala bolmaydı degendердин, bala bolğanın osı kazı osı 4-nji balaqa ek qabat bolğan şar, osındardan öttük. Yani medicinada eşkanday bala köterüge bolmaydı degendердин özün bolatınına Allah tağaladan hüküm tüssе bärine bolatınına osı köz jetkizdi. Endi osıda keyin qalay bala bolat, mineki Kuday kala jakındak baldı. Sol kezde kelin men ekeuin tağı da kalkka tanıstıru kerek. Mine osı kezde tur go kazir. Osı kezde osı waktarda bularda urpaq jok mineki. Bul özü medicinadan ötüptü. Bu tekserilgen. Bunu aytты urugunda sende ne jok dep. Al kazirki jakta tekserse endi başkaça mine. Bunu da kalkka tüsündiru kerek. Kirkeyin körsetu kerek. Oğan da waqt kerek mine. Osı bugün belgilep koyaq mineki. Halk körsün, körsün ары қарай тағы да көрейік. Осы арқылы мен ата жолының жаңа арас өтірігін осы арқылы біз дәлелдей аламыз да іс жүзінде. Бұл ғана кішкентай ғана, ал енді бұдан да үлкен кеше мына жүрегіне ота жасатқан кезде келіп отыр. Ол да осы жердің өлім аузына қалды. Бұның бәрін енді айта берсең көп те бір мақтанға айналып кетеді де. Бұл мақтан емес, халықтың қасіреті ғой айналып келгенде. Бұл мақтан емес, халыққа көрсету керек. Халық тек халыққа соның шығу жолдарын көрсету керек. Әр адам та өзінде тұр да ем деген. Біз енді қайдан іздейміз? Даладан іздейміз, шетелден іздейміз, қайдан отсақ, біз өзіміздің өзімізде тұр, біздің ата-бабаларымызда тұр. Жаңа өткенде айтқан 136 мына жер ошақтары бар. Сол арқылы біз жалғануды, қуат меңгеруді біз әлемге, әлем халқын емдейтін, тазартатын елге айналамыз. Бірақ ол үшін соны біздің әрбір халық екінің бірі соны меңгере білуіміз керек. Бұдан қорқатын, бұдан қашатын, жаңа бұны бір-бірімізді жаңа қолдалайтын, оның түгі жоқ, бұның бәрі ішкі тәжірибеге айналдыру керек та. Көрсек, сосын осында енді біз енді әзімен Талғатты осы дайындауды ертең Құдай қаласа қамшытайды, батаға шығады, онда түсіріп көрсетейік не халыққа. Қалай бұрын қалай болды, қазір қалай болды. Онда көрсету керек. Сонан кейін енді қазір қаншама облыстарда біз тыңдап осы ата жолын да жүргендер көп, бірақ айналып келгенде бұлардың көбісін сөйлесе, ауылдың кезінде ондай болған жоқ дейді. Сосын бұл масхабшылардың несі, пайғамбардың сүннетінде айтылса болды, айтылмаса онда ол болмайды, пайғамбардың сүннетіне жатпайды деген. Бірақ Құран аяттарында ол Құдайды, Құран аяттарында сендерге Алланы аяттарын өзгертсе, оны өзгертуші жоқ деген. Яғни біздің осы заманға сайын Алладан үнемі уақи аят өзгеріп тұрады. Қазір мен көрсетіп тұрған осы қамшының мына тәсілін мүмкін ертең 4-5 жылдан кейін басқаша болар. Өйткені біз 5-6 рет өзгеріп осы тәсілге келдік қазір. Ертең бұл тұрақты деп айтуға болмайды, тек қана осымен ғана жүріңдер. Бұл тағы да өзгеруі мүмкін. Сосын тағы біздің бір не жалғыз ғана бұл қамшы емес, кез келген ауру қазіргі адамдардың химиялық, мына биологиялық, мына тәндігі әртүрлі уланған, өзгерген ғой. Соған мына дәрілердің өзі келмейді. Соған мысалы Алла тағаладан бізге нелер беріп жатыр. Қай ауруға қандай шөп ішу керек, бүгінде дәрі жасауға болады. Қандай тағам ішу керек, біреуге қымыз ішу керек, біреуге қымыран ішу керек, біреуге мысалы мына өзінің іштегі мына қышқылдың теңдігін сақтау үшін сондай амалдардың бәрі жеке-жеке айтылады да. Сондықтан мына халықтың бәрін жинап алып бір сенің бәріне емделдің анау болдың деген ол уақытша ғана нәрсе. Әр адаммен жеке жеке жұмыс істейтін осындай ордаларды, осындай біздің емшілерімізді қайтадан тәрбиелеу керек. Емші Алла тағала, бірақ біз екі ортада сол дәнекерлік дейміз да, қандай хабар береді сонымен жұмыс істеу керек. Сосын қай уақытта тоқта десе біз мәңгілік нәрсе жоқ, тоқтатамыз болды, келісіп оны басқа біреулерге ауыса береді. Сосын жаңағы қазіргі мен енді ең баста жазды, мына ауырған ауруға жол ізденсе ауырмайтын жол, ауруға ем ізденсе ауырмайтын жол ізде деп, сол кезде Алла тағаладан маған 170 сұрағыңа жауап беріледі. Сұра деген кезде мен бүкіл осы іспейттен бастап бар ауылдарды тізіп, тіптен жыныстық қатынастағы мынау әйелдердің пайдаланатын таблеткісі, мынау мүше қап өзілерінің деймін, сұрамын соны қандай зиян бар деп. Қазір соны сайтта тұр. Енді осының ішінде сол діл дегеніне қарап отырсаң, осы аурулардың бәрінен біздер сол шәкірттер дәлелдеп шығаруға болады, соны емдеуге болады. Яғни бүкіл әлемге біз үлгі көрсетуге болады. Барлық аурудың емі бар. Соған біз жетуіміз керек.